Осы Қазақстанда осы жобасына қатысқанда бір қандай қиындықтар? Мен негізінде сол сәтсіздіктерді өткенге қуанамын. Хейт әрине болады ол. Хейт ол негізінде жақында жаңа туынды шығарамын дедіңіз, бірақ альбом шығару ойыңызда бар ма? Мен алатпан, енді қалай сырақтан деген жер бар. Ол жерді күшті емес қой, несі күшті, сен барасың, ойда бір адамды өлтіріп атасың, адам баласып жатасың, біреуді ұрып атасың, ол несі жақсы насилие. Мен ондай жек көремін негізінде. Және де Джастин Бибермен бірге фит жаздым. Обязательно осы интервьюны до конца соңына дейін қараңыздар. Баршаларыңызға сәлем. Біздің YouTube арнамызға қош келдіңіздер. Мен Селия Сайлаубек және де Айылым Қалдырбек. Бүгінгі біздің жұлдызды қонағымыз Мұхаммед Али. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Саламатсыздар ма? Танысқаныма қуаныштымын. Біз де қуаныштымыз. Өзіңіз жайлы қысқаша таныстырып өтіп кетсеңіз. Менің атым Мұхаммед Али. Жасым 20-да. Әнші. Халықаралық байқаулардың лауреаты. Енді қысқаша айтқанда әншім. Алтын уақытыңызды бөліп келгеніңізге алғыс айтамыз. Енді сұрақтардан бастап. Негізі музыкалық ансамбліңіздің көзқарасы мен мақсаты қандай? Сіз өнеріңіз. Менің өнерімнің мақсаты, иә? Иә. Жалпы менің өнерімнің мақсаты, енді әр әншіге қандай мақсат? Әр әншіге өзінің әндері хит болу және таралуы, фанаттары көп болуы ғой енді, сіз ашық айтқанда. Енді бірақ та әр әртістің өзінің приоритеттері болады, өзінің қойған целдары, мақсаттары болады, әрине. Оның ішіне енді өз мақсатымды қазір айтатын болсам, әрине бұйырса әлемдік жұлдыз болу және де Джастин Бибермен бірге фит жазу. Сол менің бір мақсаттарымның бірі деп айтуға болады. Осылай. Ал енді музыканың направлениесін айтатын болсақ, R&B, поп-музыка. Жақын. Тыңдаймын да өзім сол жанрларды орындаймын. Негізі сіз классикалық музыкадан біліміңіз бар. Иә, классикалық музыкадан жалпы сол салада, сол сферада білімім бар. Қазақ ұлттық өнер университетінің мектебінде 6 класстан бастап 9 классқа дейін хор дирижер специальностінде мамандығында оқыдым. 3 жылдай оқыдым, 3 жыл оқып. Сосын колледжінде муздрамада оқыдым, актерскийде. Жауабыңызға рахмет. Енді осы шығармашылықта өнерде үлгі алып жүретін адамдарыңыз бар ма? Бар болса олар кімдер? Әрине, үлгі алатын адамдар көп. Кішкентай кезінен жалпы Рүстем ағам, үлкен ағам өлең ән шырқап жүрген кезінен бері маған көптеген әншілерді айтатын. Мысалы, Брайан Макнайт, Майкл Джексон сияқты, Бруно Марс, Джастин Бибер, Стиви Уандер деген сияқты осындай мықты фирмач шетелдік. Сіз сөйлеуде шетелдік әншілерден үлгі аласыз? Иә, негізінде шетелдік әншілерден енді қазақ индустриясының әрине өзіміздің ағаларымыз бар ғой, Музарт сияқты, Қайрат Нұртас ағаларымыз сияқты осы баяғыдан бері келе жатқан біздің қазақ индустрияны жалпы музыкасын, поп музыкасын көтеріп бере жатқан әрине ағаларымыз көп қой. Дастан Оразбеков деген сияқты, Орда тобы деген сияқты, мысалы Жұбаныш Жексенұлы, Музарт тобы, тағы да айта кетейін, Қайрат Нұртас. Әрине оның ішінде менің ағам бар, Мирас Жүнісов, менің кумирларымның бірі, сондай бір қатты сүйсініп әндерді тыңдайтын. Иә. Сізге және шығармашылығыңызға қандай да бір тұлға өзінің бір след дейді ғой? Әсерін тигізді. Иә, әсерін тигізді ма? Әрине. Бана айта кеткендей, бағана айтып кеткен әншілер менің жалпы даусыма, менің техникама, сахнада өзін қалай көрсетуі деген сияқты сондай параметрларға үлкен бір үлестерін қосты ғой. Әрине. Біріншіден Рүстем ағам және де Dirty Loops дейтін группа бар. Мысалға, мелизм дейтін бар. Мелизм деген ол дауыспен иірім жасау. Яғни техника. Сізге сонда мелизм жақын? Сол мелизмді мен Dirty Loops деген группа арқылы үйрендім деп айтуға болады.
Енді әнші ретінде сіз үшін басқа әншілермен жұмыс жасау қаншалықты маңызды? Ол сіздің бір стиліңізге нұқсан келтірмей ме, стиліңіз ауысып кетпей ме? Әр әншінің өз стилі болады ғой. Дұрыс айтасыз. Негізінде жоқ, ол ешқандай қиындық алып келмейді әншіге. Ең бастысы сенде мысалға поп музыка болса, әлде R&B-ні айтатын болсаң, өзіне сондай бір жақын келетін әнші таңдайсың ғой. Әлде певица болсын, певец болсын. Мысалы менің ойымша ол былай сияқты ғой, мысалға это как мысалға телефон вот и Стив Джобс. Он его создал. Стив Джобс, iPhone деген сияқты ғой мысалы. Вот. Болашақта біреумен дуэт жазамын деп ойыңыз бар ма? Осы Қазақстандағы бір әншімен? Әрине бар. Жалпы осы жақын арада, бұйырса жақын арада дегенде алдағы уақытта Алекс Филатов деген әншімен фит бар. Ол орыс бауырымыз. Енді алдағы уақытта Мирас ағамен де бірге шығаратын фит ойда бар. Негізінде келіп жатқан ұсыныстар көп, қазір фит жасайық деген көптеген әншілер. Енді оны алдағы уақытта көре жатармыз. Осы ән жазу процесінде сіз негізі өзіңіз ән жазасыз, иә? Әлде композиторыңыз бар ма? Мен негізі өзім ән жазамын. Өзіңіз ән жазасыз. Негізі ән жазғанда қай процесі, қай бөлігі сізге ұнайды? Текст жазған ба, әлде әуеннің өзін жазған? Енді негізінде маған ондай қатты ән шығарған үшін керек. Ән болады кейде под настроение, мысалы настроение күшті болса, күшті шабыттанып әнді шығарып отырасың, көңіл күйің жақсы болады мысалы. Қазір шынымды айтатын болсам, негізінде ондай қатты маған өлең шығарған ұнамайды. Енді ұнамайды. Ән жазамын өзім, жоқ, жазған әндерім бар. Бірақ та көбінесе саунд продюсерлармен, композиторлармен жұмыс жасап жүрмін, өлең шығаратын адамдармен. Бірақ та өзім композиторым, өзім жазған біршама әндерім бар. 2 әнім шықты. 2020 жылы Визуал Stories, Злобин деген творча. Қазіргі уақытта қандай композитормен жұмыс істеп жүрсіз? Қазіргі таңда мен көптеген композиторлармен жұмыс жасап жүрмін. Ерашығыз композитор тоже. Оның әндерін орысша Сен сүйе алмадың атты ән шықты. Сөзін жазған Саят Рахымжан, әні Мирас ағамдікі. Және де Айдын деген Алматыда күшті, өте сондай бір мықты фермач бауырым бар. Сол менің әндеріме аранжировка жасайды. Данияр Отаршынов деген сияқты ағаларымыз болады. Енді қазір көптеген композиторлармен жұмыс жасап жатырмыз. Енді сіз айтып кеткендей, сіздің өз жанрыңыз бар, иә? Сол сіздің жанрыңыз басқа әншілерден ерекшелігі бар ма? Енді оны халық айтар. Оны мысалға мен қазір енді әр әншінің өзінің ерекшелігі болады ғой. Әр артистің, әр актердің, әр журналистің болсын мысалға өзінің акценті, өзінің подачасы, өзінің видениесі болады ғой. Енді әрине әр әншінің өзінің стилі бар. Енді сізге композитор осы әнді жазып береді. Сол ән сіздікі екеніне, сол ерекше сізге жақын екеніне соны қалай көз жеткізесіз? Енді это мысалға не сияқты ғой, например, қыздар вы же любите мейкап, да? Мейкапты таңдаған кезде, мына мейкап менің кожама күшті келеді деген сияқты. Әлде мысалы журналистикадан осындай сұрақтар маған жағымды, осындай әншілер, осындай қонақтар маған жағымды, жақсы сұхбаттаса аламыз деген сияқты ой болады ғой. Әрине бұл әнде де, өлеңде де солай мысалы. Әнді тыңдаған кезде оны қайырмасы ұнап қалады, әуені ұнап қалады, біледі. Вот маған мына жерім келеді екен, менің тембрыма, менің даусыма келеді екен бұл ән деп тыңдайсың да, сосын таңдайсың. Сосын оған текст жазасың, әлде өзің жазасың, болмаса сөз жазасың, ақындармен бірге жазасың. Сосын оны туынды қылдырып шығарасың. Негізі сіз өзіңіз шығармашылығыңыздағы сәтсіздіктерге немесе сынға қалай қарайсыз? Енді негізінде сәтсіздік деген бір жағынан жақсы болу. Мен негізінде сол сәтсіздіктерді өткенге қуанамын.
шүкір ойлаймын. Неге? Өйткені сол сәтсіздіктердің арқасында адам мықты болады. Әр келген сол қиыншылық болсын, өнерде болсын, өмірде болсын, қандай бір салада саған қиыншылық келсе, сен сол қиыншылықтар арқылы мықты боласың да. Егер де оны сабырмен, жақсы сабырмен, көркем мінезбен, сол бір сөзбен айтқанда, если выдержишь удар, тогда мықты болып жүре бересің ары қарай. Сөз бар ғой орыстарда, тот, кто не падает, тот не встает деген сияқты мысалы. Осындай негізінде сынақтар келгеніне мен шүкір деймін. Хейт әрине болады ол. Хейт ол негізінде хейті жоқ әнші, хейті жоқ әртіс. Ол негізінде ол әртіс емес деп ойлаймын. Өйткені если у тебя что-то получается, если ты хорош в чем-то, люди тебя будут хейтить. Это негізінде үлкен мотивация. Оны жаман деп қабылдамау керек, оны негізінде жақсы деп қабылдау керек. Енді сіз хейттің астына түскен кезде сол әншілікті тастап кететін сәттер бар ма, бола ма? Енді ойыңыз бір. шыны керек, ондай ойлар болған жоқ менде. Хейт сөз деген. Ол адамдардың жай ғана сөздері ғой. Ол ешқандай маған тимейді ол сөздер. Адамдардың сөздерін айтса да, ол сен қателессең де, ол сенің қателігіңді күтіп тұратын адамдар болады. Мысалы, біреу сенің қателігіңді күтсе, қуанады сен қателессең. Бір жетістікке жетсең, ашуланады, көңіл күйі түсіп қалады деген сияқты. Енді люди разные бывают. Жақсылар да болады, жаман да болады. Енді бір сөзбен айтқанда, ол хейт жаңа келгеннен мен бір жағына қуанамын, және де өкінбеймін ондай. Адамдардың сөздеріне ренжімеймін, өйткені Аллах тағала айтып кеткен, пусть их речи вас не печалит деп. Адамдардың сөздері ешқашан мұңайтпау керек адамды. Сіз айтып кеткеніңіздей, Қазақ ұлттық өнер университетінің мектеп-интернатын бітіріп, колледжінде оқыдыңыз, иә? Сол колледжді сіз аяқтадыңыз ба? Колледжді мен аяқтаған жоқпын. Себептер болды ма негізі? Жоқ, себеп болған жоқ десем. Әрине себеп болды. Себеп болды, әрине. Маған Алматыға көшу керек болды. Ерлан Алимов деген Зирозан продюсермен Тренд Entertainment продакт сол командасына кіруге Алматыға көштім мен бір жылға. Сол үшін шығып кеттім, өзім заявка бердім де. Заявление бердім. Тастауға мәжбүр болып, иә, дұрыс айтасыз. Тастауға мәжбүр болып, өзім заявка беріп шығып кеттім де Алматыға бардым. Бір жыл сонда жұмыс жасадым. Сосын негізінде қазір өзімнің ойымда бар бір университетке түсуге. Оны енді алдағы уақытта көріп жатармыз. Енді мен Алматыға көшетін болсам, может Жүргеновке түсем, Астанада болатын болсам, Шабытқа түсем деген сияқты. Следующий вопрос. Басқа мамандықта өзіңізді көргіңіз келмейді ма? Өнер жолында емес. Басқа мамандықта енді мен өзімді кішкентай кезінде бокста көретін. Мен өзім бокспен айналысам. Қазіргі таңда да айналысып жүрмін бокспен. Оған дейін смешанное единоборство. Бои без правил дейді ғой. Сонымен айналысқанмын. Сол үшін опасный десең. Сонда өзіңізді спорт саласынан көресіз? Мен өзімді негізінде бокс саласында әлі күнге дейін негізінде көремін. Бірақ та оны хобби ретінде алып жүрмін қазір. Енді жақында сіздің «Сен сүйе алмадым» атты әнін шыққан болатын. Сол әнін шыққан тарихы бар ма? Әрине, ол тарихы бар, иә. Сол қысқаша мысалға әр өлең негізі тарихы болады ғой шығатын. Сол секілді сіздің де әніңіздің тарихы бар. Соны естігіңіз келеді. Иә. Әрине, оның тарихы бар. Оның тарихы Мираса Астанаға келгенде, үйге келгенде Мұхаммед менде осындай бір-екі ән бар, тыңдайсың ба деді. Мен иә дедім. Сосын сол екі әнді қосты, маған сол екі-үш әннен сол «Сен сүйе алмадың» әні ұнап қалды. Мирасаға осы өлең күшті екен дедім. Сосын сол өлеңді, сол әнді маған телеграмға жіберді. Телеграмға жібергеннен кейін мен
оны аранжировщикқа жібердім. Аранжировщик оны өңдеді. Сосын оған қанша лақтым деп соның бәрін айтып жатсам да. Так, иә, солай, оның историясы солай. Телеграмнан маған сол әнді жіберді, мен аранжировщикқа жібердім. Сосын өлеңді шығардым. Сөзін жазған Саят Рахымжан. Жүрегіммен алатпаған, енді қалай сырақтан деген жер бар. Ол жерді мен өзім жаздым. Получается, ол жердің музыкасы тек қана менікі. Жаңадан музыка қосым соның үстіне. Сөзін ары қарай жалғастырған Саят Рахымжан жазды да. Обложкасын жасаттым. Кстати, Нұркен Әмірбай дейтін күшті обложка жасайтын кісі бар. Ол сол кісіге жасап. Неге осы әннің аты солай сен сүйе алмадың деп аталады? Оны мирас ағаңыз жазды ма? Оны негізінде ақыннан сұрау керек. Саят Рахымжаннан. Ол сол ақынның өзінің бір қиялы бар. Енді ақын бір сондай қиялы болды ғой. Әнді тыңдағаннан кейін сондай бір шешімге келді деп ойлайсыз ба? Әнді тыңдағаннан кейін сондай шешімге келді деп ойлайсыз ба? Енді жоқ, негізінде әр ақынның өзінің бейнесі болады ғой. Біреу мысалға әнді тыңдап, сол әннің настроениесін, сол әннің жанрын тыңдап, музыкасын тыңдап, соған текст табатындар бар. Біреулер өзінің өмірінен алып жазады. Енді әртүрлі жағдай болады. Сізге осы ат ұнады? Сен сүйе алмадың ба? Иә. Иә, сен сүйе алмадың ат күшті. Енді осы жақын арада тағы бір ән шығуы мүмкін бе, или жеке альбом жазғыңыз келеді? Енді алдағы уақытта дайындап қойған әндер өте көп. Бұйырса жақын арада тағы да сіздерге жаңа бір туынды дайындап жатырмыз. Ол туынды сондай бір сен сүйе алмадың сияқты поп стилінде емес, сондай бір өзгеше басқа стильде болады. Менің ойымша сіздерге ұнайтын сияқты. Құпия болмаса қандай стиль? Құпия. Негізі сіз Қазақстан дауысы жобасына қатыстыңыз. Сол қатысатын кезде сіз өзіңіз бір осыған қатысамын деп не түрткі болды негізі осы жобаға қатысуға? Оған сол негізінде Қазақстан дауысы жобасына қатысуға түрткі болған. Осы Қазақстан дауысының музыкальный редакторлары. Негізінде оның Қазақстан дауысының историясы сондай қызық. Менде Жанара деген тәтем бар. Ол менің анамның туған сестрогасы, қарындас. Яғни сол байқаудың кастингіне мені шақырды Жанар тәтем. Сонда барып, мен бірге қолдау ретінде барасың ба? Және де мен бардым, сонда барғаннан кейін Хамид аға дейтін мықты күшті аранжировщик ағамыз бар, сол музыкальный редакторлардың бірі болды. Сосын мені көріп қалыпты, Мұхаммед қалайсың дедім. Қалай, сені көрмегені біраз болды, неге Қазақстан дауысы байқауына қатыспайсың деп, сондай бір ұсыныс тастап, негізінде маған шыны керек, бір жағынан қызық болды деп айтуға болады. Сосын біраз ойландым да, сондай бір шешімге келдім, қалай болады екен Қазақстан дауысына қатыссам. Біраз уақыт болды конкурсқа қатыспауға, может қатысайын, қызық болатын болар деп. Сосын дал согласие. Сосын сол байқауға қатыстым. Сонда неше түрлі қызық жағдайлар болды, өздеріңіз білесіздер. Енді Қазақстан дауысы шыны керек менің алдағы жалпы творчестволық өміріме сондай бір үлкен ықпалын тигізді деп айтуға болады, сондай бір опыт берді деп айтуға болады. Сол үшін де Қазақстан дауысы байқауына қатысқаныма өте қуаныштымын. Осы Қазақстан дауысы жобасына қатысқанда қандай қиындықтар болды сізде? Енді ол қиындық әрине барлық байқауда болады ғой. Бүкіл байқауда, әр кезде ол қиыншылық болады. Просто ол қиыншылықтан өту үшін надо это все выдержать, надо сабыр ету керек, надо это все выдержать. Өкініш болды ма сізде қатысқанда? Өкініш болған жоқ, бірақ Жобадан шықтыңыз керек. Жобадан шыққым келді, ол мен жобадан не үшін шыққым келді. Сондай шешім не үшін қабылдадық жобадан шығу Қазақстан дауысы. Өйткені мен ойладым, егер де адамдарға мен ондай қатты қызық болмасам,
егер де адамдарды қызықтырып қалсам, ол байқауға қатыспасын, Мұхаммед Али әлі де ол кішкентай кезінен бері жұлдыз, қаншама халықаралық байқауларға қатысып жүлдегер болып келді деген сияқты әңгімелер айтып болды. Инстаграм парақшасында болсын, Қазақстанда болсын парақшасында, комментарийларда сөйтіп неше түрлі жолады адамдар. Енді мен ойладым, енді жарайды, негізінде жеңгім де келді бір жағынан. Енді сосын ойладым, адамдар сөйтіп ойласа жарайды, мен байқаудан кетейін дедім да, сөйтіп шешім қабылдап айттым, осылай мен бұл байқаудан кетейін. Менің отбасыма мысалы қаншама сөздер айтылды, егер де енді сол үшін де бір жағынан да, бірақ оларда айтқан адамдардың сөздері бір жағынан дұрыс болар. Мұхаммед Али расымен де біраз байқауға барып жүлдегер болып келді ғой, халықаралық. Енді сосын сондай шешім қабылдадым. Не үшін ол байқауда мен қалдым? Төлеген Мұхамеджанов, мен тұсауымды кескен композитор, сол кісінің айтқан сөздері үшін ғана ол байқауда қалдым мен негізінде. Өйткені ол кісі маған қатты айтты, Мұхаммед Али бауырым, сен егер де бұл байқаудан кететін болсаң, значит сен менің сөзімді аттап кеттің деген сияқты. Сол үшін де мен сол байқауда қалдым, Төлеген ағамыз үшін. Және де барлық содан кейін барлық халық маған жазып бастады ғой. Комментарийға шолып, Мұхаммед Али неге кетіп баратсың, кетпе деп. Тәлімгерлердің барлығы орнынан тұрып, Мұхаммед Али сен қайда кетіп баратсың, қалай осы байқауда, сен кететін болсаң, ол қалай болады деген сияқты. Сосын содан біраз ажиотаж болып, біраз қызық болып, Қазақстанда осы шулады ғой. Жалпы Қазақстан шулады. Негізі тәлімгерлікке Жанар ханымды таңдау себебі бар ма? Өзіңізге жақын болғаннан кейін немесе? Енді Жанар ханымды айтатын болсақ, өте профессионал, мықты профессионал. Менің кумирларымның бірі, өте керемет әнші, біріншіден керемет адам, шынайы, сондай өте жанашыр, мен үшін өте қатты жанашырды. Ол өте қатты сөздерінен болсын, істерінен болсын, білімді, көрімді. Қазақстанда болсын бірінші кезеңдерінен бастап мені қатты қолдады. Енді менің кішкентай кезімнен ол Жанар ханымды білемін, өте қатты сыйлаймын. Және де әнші ретінде, адам ретінде. Және де негізінде басында бірінші кезеңде мен Төлеген Мұхамеджанов ағамызды таңдадым. Бірақ Төлеген Мұхамеджанов ағамыз тұрып айтты ғой, Мұхаммед Али бауырым, саған Жанар ханымға болу керек, екеулерің жақсы жарасасыңдар деді. Мен Жанар ханымға жіберді. Сіз жақында жаңа туынды шығарамын дедіңіз, бірақ альбом шығару ойыңызда бар ма? Әрине бар. Альбом шығару ойда бар. Бұйырса алдағы уақытта шығарамыз альбом. Қандай жанрда, поп жанрында, әлде R&B жанрында, негізінде идея көп, қазір план көп, проекттер көп. Енді оларды альбомды ойластыру үшін біраз уақыт керек, біраз еңбек керек, біраз күш кетіру керек оған. Біраз средства керек, материальный болсын, физический, духовный, біраз өзінің сондай бір жанын тәнін саласың ғой, альбом шығару үшін. Өйткені альбом шығару ол сингл емес, жай ғана бір ән шығара салу емес. Ол большая проделанная работа. Оны жасау үшін біраз дайындалып, күшті неше түрлі идея күш керек қой, бірақ оның барлығы бар. Күшті. Сіз осы колледжді актерскийға бітірдім дедіңіз, болашақта бір өзіңізді осы мамандықта көргіңіз келеді ме? Қай фильм мамандығында ма? Актер ретінде. Актер мамандығы күшті мамандық, негізінде. Шақырса барар едіңіз ғой? Енді оны көреміз, смотря қандай предложение. Маған роль ұнаса, егер жақсы роль болса, қарсы емес. Қарсы емес, егер нормальный роль болса, там сценарий, там адам өлтірмейтін, там сондай маған роль түсті просто осы жақында. Маған қазір де жүріп жатыр, маған түсіп жатыр предложение ұсынса. Мен түстім бір фильмге 100% деген. Ол осы жақында барлық Қазақстан фильмі кинотеатрларына көрсетілді. Премьерасы болды. Оған өзім үлгермедім барлығы. Өзім көрген жоқпын ол фильмді көрмеген. Сол, короче, негізінде маған тағы ұсыныстар түсіп жатыр фильмдерден. Негізінде фильм индустриясы күшті ғой. Енді неге сіз адам өлтіретін мысалы сізге роль берсе? Неге ойнағыңыз келмейді? Өйткені ондай роль ойнағым келмейді, жақсы емес қой. Роль ғой жай.
жоқ, оны түсінемін мен, дұрыс айтты, иә, ол роль мен роль, просто не хочется в это вживаться. Мен өзім просто өте сондай перебор адам. Мен егер де бір затты жасайтын болсам, бір салаға кірісетін болсам, өте қатты берілемін. И мен қорқамын да, мен мысалы қазір сөйтіп сол ройға қатты кіріп кетіп, сол ройдан шыға алмай қаламын ба деген сияқты. Оны айтамын, ол қалай деген. Негізінде, иә, вот солай. Жоқ, роль күшті, просто күшті роль берген күшті ғой, например, жақсы роль ойнаған жақсы ғой, бізде қазақта сөз бар ғой, жақсы сөз жарым ырыс деген. Жақсы сөйлеу керек, жақсы жасау керек, жақсы зат айту керек, жақсы істермен айналысу керек, үлкенге құрмет, кішіге ізет деген сияқты. Осы барлық жақсы заттар жасау керек қой. Енді ол просто әр адам өзінің приоритеттері, өзінің принциптары бар ғой. Сол менің принциптарым бірі, маған просто өзім неприятно болады ондай роль ойнаған. Күшті емес қой, несі күшті, сен барасың рөлде бір адамды өлтіріп атасың, адамды алысып жатасың, біреуді ұрып атасың, ол несі жақсы мәселе. Мен ондай жек көремін негізінде. Вот мысалы андай роль түссе, бір жақсы, бір күшті бір мысалы бір принц болсын, король, сондай бір рольдар болды вообще. Мысалы дорамалар болды ғой, F4 сияқты. Сондайларға түскім келеді мысалы. Сол күшті. Сериалдарға түскіңіз келеді. Сериалдарға, дорамаларға, фильмдарға разница жоқ. Самый главный сценарий и күшті барлық тема болса түсесің ғой. Условия бәрі бар тұрса. Сіздермен болған Мұхаммед Ережеғанысов, Саида Арайлым. Баршаңызға көп рахмет. Болды, рахмет. Рахмет. Сіздерге рахмет, шақырғандарыңызға рахмет. Күшті келген сұрақтарыңыз, жоқ, шыны керек сұрақтарыңыз өте қатты ұнады маған. Сондай өте қызықты сұрақтар болды. Өзіңіз қалайсыз? Бірақ, блин, ренжімеңізші, мен вообще жұмыстармен жүріп қалдым, сол болса. Қазір интервьюда отырмын, ол фильмдарға енді көреміз. Маған жіберді, кеше ғана ақша берген. Оның сценарийі, кстати, маған жауап беріп жіберейінші, қазір тез резко. Рахмет, что напомнили прям.